Кәсіпкерлердің мүдделерін қорғау бүгін облыстық тұтынушылар құқықтарын қорғау департаменті мен кәсіпкерлер палатасының бірлесіп өткізген жиында осы мәселе талқыланды. Диалог алаңы форматында ұйымдастырылған шарада кәсіпкерлер өздерінің толғандырған сауалдарын қойып, кеңестерін алды. Белгілі болғаны, өңірдің бизнес қауымдастығы санитарлық ережелер мен нормаларға қатысты проблемаларға жиі тап болады. Бүгінгі кездесу бизнесті дамытуда кедергі келтіретін мәселелер шешуге, кәсіпкерлердің ұсыныс пікірлерін тыңдап, қолдау көрсетуге мүмкіндік берді. Мысалы, біздің мекемеде столовый бар, цехтар бар. Соның екеуін екі түрлі тексереді. Ұсынған ұсынысым екеуін бір тексерсе, столовыйды бір тексеріп, бір айыппұл салдырады, цехті тексеріп, тағы бір айыппұл салдырады. Соның екеуін біріктіріп, бір тексерсе деп мен сонда ойым. Негізгі мақсат өңірдің бизнес климатын жақсарту, әрі кәсіпкерлерге әкімшілік кедергісіз жұмыс істеп, өз ісін дамыту үшін мүмкіндік беру. Ол үшін бақылау қадағалау органдарының алдында талапты азайту міндеті қойылған. Предприниматели сталкиваются именно с контрольно-надзорными функциями департамента. Кәсіпкерлер көбіне департаменттің бақылау қадағалау талаптарымен келіспей, санитарлық ережелерге қатысты проблемаларға тап болып жатады. Дегенмен оның өз заңдылығы бар. Мәселен, бір кәсіпорынның бірнеше филиалы болуы мүмкін. Мұны қайта-қайта емес, бір тексеру жағы қарастырылуы керек. Әрі ол кәсіпкерлік кодексіне сәйкес тексерілуі қажет. Айтып өтейік, өңірлік кәсіпкерлер палатасы мен облыстық тұтынушылар құқықтарын қорғау департаменті ынтымақтастық меморандумына қол қойған. Келісім кәсіпкерлерге қолдау көрсетіп, құқықтарын қорғауға септігін тегізбек. Әрі меморандум аясында бизнес иелерімен бірге дөңгелек үстелдер, ашық есік күндер мен кездесулер ұйымдастырылмақ. Жұлдыз Алмасқызы, Николай Сырбов, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.